Біз елге танымал азаматтарды ел ішіне шақырамыз. Несе алдық, сол несен алып, осы балабақшаны салдық. 6 миллион алдық, 6%-мен. Жаңадан бастап атырған кәсіпкерлерді қолдауға оның үлесі өте үлкен деп айтуыма болады. Олар ауыл аймақтағы мемлекеттік бағдарламалардың нәтижесімен танысады. Жастар практикасы бойынша біз сияқты жастарға негізінде үлкен мүмкіндік. Көрдіңіздер ма, қаладан арнайы кеп осы ауылға кеп жұмыс атқарып жатыр. Айлығыңыз 250 000. Бұл жолы әнші, актер Батыр Хасенов Қарағанды облысы Бұқар Жырау ауданының Үштөбе ауылына барды. Данная рыба семейство осетровое, вид стерлить. Мінекей достар, осындай балықтарды өсіріп жатыр, өндіріп жатыр. Армысыздар, құрметті көрермендер, Бұқар Жырау ауданы Үштөбе ауылына келіп қалдық. Өздеріңіз көріп отқандағыдай шелектеп, жауын төгіп бізді қарсы алып жатыр. Бірақ сонда да біз осы жердің тұрғындарымен, кәсіптерімен танысуға келіп отырмыз. Бізбен бірге болыңыздар. Үштөбе ауылы 1933 жылы құрылған. Халқының саны 3253 адам. Елді мекенде 55 кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Оның біреуі әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация, біреуі акционерлік қоғам, оны жауапкершілігі шектеулі серіктестік, 26-сы жеке кәсіпкер, 17-сі шаруа қожалығы. Ал шаруа қожалықтарының 6-уы егінмен, 11-і мал шаруашылығымен айналысады. Үштөбе ауылында кейінгі жылдары қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Үштөбе елді мекенінде 5 ауыл қарасты. Ол Үштөбе ауылы, Сарыарқа ауылы, Құрлыс, Атамекен және Соқыр ауылдары. Үштөбе ауылында жайлы мектеп аясында 300 орындық және Атамекен ауылында 150 орындық мектеп құрылысы жүріп жатыр. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша Үштөбе ауылында клуб салынып жатыр. Үштөбе ауылының балабақшасына арнайы келіп отырмыз. Ендеше кеттік танысып шығайық. Мөлдір Бердалиева кәсіпкерлікті дамыту бағдарламалары арқылы жеңілдетілген пайызбен жалпы сомасы 80 миллион теңге көлемінде несие алып, оған жекеменшік балабақша ашқан. Қазір 22 адамды жұмыспен қамтып отыр. Оның 5-уі жастар практикасы бағдарламасы бойынша қабылданған. Мөлдір ханым, сәлеметсіз бе? Балабақшаңызға арнайы келіп қалдық. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Қош көрдік. Балабақшаңыз жайлы айтып өтсеңіз, таныстырып өтсеңіз. Жақсы. Балабақшамыз Супер Бұтақан балабақшасы 2019 жылдан бастап жұмыс жасайды. Енді балабақшаны таныстырайын сізге. Негізі қанша балаға арналған? Балабақша бізде 160 орынға балаға арналып қамтылған. Қазіргі таңда 160 бала толық бізде. Керемет, тамаша. Орын жоқ. Және де сізге осы балабақшаны ұстауға мемлекеттен қаражат бөліне ме? Мемлекеттен қаражат біз енді даму қоры арқылы несие алдық. Сол несиені алып осы балабақшаны салдық. Балабақшамызда баланың аяғы жылы жүрсін деген мақсатпен барлығы жерге теплый пол салдық. Мынау кроваттарды көріп тұрсыздар. Мынау бір кроват былай созылады. Төрт бала жатады кроватқа. Содан кейін мына жерде мына балалар ойнайды, мына жерде тамақтарын ішеді. Тамақтан жақта асхана дайындаймыз. Енді қазіргі стандарт бойынша біз енді бір топта 25 бала болады. Бір балаға 2 квадраттан бөлінген. Бұл жерде балалар мерекелік шаралар өтеді. Жаңағы бізде би үйірмесі бар. Содан кейін жаңа үстінде кабинетте бізде құм терапиясы бар, сурет салу үйірмелері бар. Алдағы кезде жоспарымызда логопед кабинетін ашу, қазір жоспарымызда тұр. Жұмыстар басталып кетті. Баланың тілі шығуы қазір өз проблема болып жатыр, өйткені көп балалар ұялы телефонда отырады. Сондықтан сондай бізге көп ұсыныстар келді ата-аналар жақтан. Өйткені баланы қалаға апарып әкелу өте үлкен проблема. Бір адамды ұстайды ғой, енді қазір таңда білесіздер өзіңіз. Иә, сіздер міне балабақшада осы Үштөбе ауылының қаншама адамдарына жұмыс беріп отырсыздар? Иә, бізде қазіргі таңда 22 адам қызметкер жұмыс жасайды. Барлық қызметкерлер осы ауылдың тұрғындары. Тамаша. Осы балабақшада кім болып жұмыс істейсіз? Супер Бұтақан балабақшасында жастар практикасы бойынша осы
Осы балдырған тобына тәрбиеші болып жұмыс істеп жатырмын. Жастар практикасымен жұмысқа тұрып қалдым дейсіз. Қашаннан бастап жұмыс істейсіз осында? Осы сәуір айынан бастап жұмыс істеп жатырмын. Мансап орталығына барып документтерімді тапсырдым. Сол кезде маған келесі күні хабарласты. Осы Үштөбе ауылында Супербутаған балабақшасы бар деп. Осында тәрбиеші болып жұмысқа тұрдым сол кезден бастап, сәуір айынан бастап. Жалпы жастар практикасымен жұмысқа тұруға қиын болмады ма сізге? Құжат жағынан? Жоқ, ешқандай қиындық болмады. Барлығы жақсы болды. Осы жастар практикасы бойынша біз сияқты жастарға негізінде үлкен мүмкіндік. Алдағы жұмыста уақыттарымызға үлкен стаж болып қосылады. Жалпы айлықтарыңыз көңілдеріңізден шығып жатыр ғой? Иә, жақсы барлығы. Керемет. Бізде Үміт ханым өзі істің адамы сияқты сөзінің емес. Сәттілік жұмысыңызға. Рахмет, Алла разы болсын сізге. Жастар практикасына оқуды бітіргеніне 5 жылдан аспаған, жұмыссыз ретінде тіркелген 35 жасқа дейінгі жастар қатыса алады. Бұл жоба бойынша 2023 жылы 33984 адам жұмысқа орналасты. Ал биыл 40 мың жасты жұмыспен қамту жоспарланған. Осы жылдың 1 тамызына дейін 14700-дей адам жұмысқа орналасты. Мына жақ біз Еркетай тобы, 4 пен 5 жас. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Қалдарың қалай? Жақсы. Мен өзі өнер адам болғаннан кейін орталарыңызда бір өнерлі балалар бар шығар деп ойлаймын. Өлең айтатын балаларыңыз бар ма мында? Бар, иә. Кім өлең айтады? Бізде тақпақ айтамыз, өлең айтамыз. Ай көркен бар, иә? Ай көркен бізде үлкен сахналарда, қазір сахналарда өз өнерін көрсетіп жүрген біздің жұлдызымыз, осы балабақшаның жұлдызы. Кәнеки. Жүлделі орындары бар. Ай көркен тұра қойшы, келе ғой. Кән, мына Батыр аға сияқты, Батыр аға білесің бе? Үлкен сахналарда ән айтатын мықты азаматтың бірі. Кән? Өнеріңді көрсетесің бе, өлең айтып бересің бе бізге? Кән, кетіңдай, кетіңдай, кетіңдай. Ақылой мекені ата әжі бар менде, айтып тұрды ертегі аялаған менде. Жақсы көрем атамды, жақсы көрем әжемді, асық сөзін ақылды, екеуі де әдемі. Ой, бәрекелді, молодец, молодец. Керемет, керемет, отыра бұл. Біздің негізі жалпы балабақшамызда көп балалы, отбасынан шыққан балалар өте көп. Анау Бұқар жырау ауданы бойынша біз бірінші орында тұрмыз. Көп балалы отбасыларға бір жеңілдіктер қарастырылған ма сізде? Көп балалы отбасыларға біз мемлекет тарапынан жаңа 50% мемлекет 3 ай квартал сайын дейді ғой, жаңа төленген соманың 50% қайтарып отырады. А, керемет. Мемлекет тарапынан. Иә, керемет. Бұл сіздерге арнайы мемлекеттің жасаған бір көмегі. Рахмет, Алла разы болсын. Балабақшаңызбен таныстырғаныңызға, балалардың өнерін көрсеткеніңізге. Осылай керемет жұмыс атқарып тұрғаныңызға үлкен Алла разы болсын сіздерге. Рахмет, уақыттарыңызды бөліп біз балабақшаға келгендеріңізге алғысым шексіз. Мен қазір Үштөбе ауылындағы бетон шығаратын заводқа келдім. Ал енші кеттік танысамыз. Ассалаумағалейкум, Нұрбол Мырза. Нұрбол Молдаш. 2018 жылы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы 6% жеңілдікпен 6 миллион теңге несие алып, оған бетон бұйымдарын өндіру зауытын ашқан. Ал 2022 жылы даму кәсіпкерлікті дамыту қоры арқылы 9 миллион 900 мың теңге көлемінде несие алып, кәсібін дамытқан. Өзіңіздің кәсібіңіз жайлы айтып берсеңіз. Бұл кәсіпті біз 2019 жылы бастадық. 2019 жылдан бері қаншама жұмыс істелді. Өндіріс цехтарын салу үстіндеміз. Және де жыл сайын модернизация жұмыстарын өткіземіз. Және де автоматтандырылған бетон зауытын қондырып жұмыс жасап жатырмыз. Жақсы, Нұрбол Мырза. Енді сұрайын дегенім сізге осы бизнесті ашуға арнайы мемлекеттен қандай қаражаттар бөлінді? Сол жайлы айтып берсеңіз. Ол жайлы айтатын болсақ, енді 2018 жылы мен ауыл шаруашылығын қолдау фондынан бетон зауытын алуға несие алдым. Мерзім өтті, оны жаптық, бәрі орынды болды. 6 миллион алдық, 6%. Одан кейін осы 22 жылдың соңында фонд даму бағдарламасымен осы металлоконструкцияны тұрғызуға 9 миллион 900 мың 10 миллионға жуық ақша алдық.
несие алдыңыздар? Несие алдық, иә. Жаңа көріп тұрсыздар, мына жерде производство цех салу үстінде әлі бітпеген, бірақ бітіреміз деп ойлаймыз. Енді сұрайын дегенім, сіз осы ауылдағы тұрғындарға қаншама жұмыс орнын беріп отырсыз? Біздің кәсіпте 10-12 адам ауылдың тұрғындары жұмыс жасайды. Барлығы осы Үштөбе ауылының тұрғындары ма? 10 адам Үштөбе ауылының тұрғындары, 2 адам сырттан келген. Қаладан келіп жұмыс істейді. Нұрбол мырза, ендеше жұмыс процесін бізге таныстырып жіберсеңіз. Әрине. Енді былай қарап отырсаңыз, мына МБЗ-20 деген зауытымыз, бетонный завод, нау, сары тұрған. Сол жерде автоматты түрде бетон шығады, бетон сағатына 20 кубтай өндіреміз. Керемет. Сменасына 200 кубтай болады сол кезде. Ал енді нау қалыптарға келетін болсақ, бұл модернизация жасалынған қалыптар, ол шыққан дайым бетон мына қалыптарға құйылады, сосын микроколебаниялар арқылы отырғызылады. Микроколебаниялар арқылы отырғызылады да. Осында бетонды шығады. Иә. Бір тәулікте күтеміз, сол кезде ол кебет кепкеннен кейін бізде распалубка дейді, апалубканы ашылады. Мына жерде міне жұмыскерлер жұмыс жасап жатыр. Ол тазаланады, қайтадан жабылады, процесс қайталана береді. Жұмыскерлермен де танысып көрейік, иә. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Сіз қандай жұмыс атқарып жатырсыз осында? Бұл қалыпты бетон құйғаннан кейін қалыпты тазалаймыз бетон қалдығынан. Сосын одан кейін майлау процесс жүреді, одан кейін қалыпты жинап, одан кейін бірақ бетон құюға кетеміз. Өзің осы Үштөбеде тұрасың ба? Жоқ, мен өзім оңтүстік шығыста тұрамын. Сол жақтан ошаққа келіп жұмыс жасап жүрмін. Осы жерде жұмыс істегеніме ризамын. Керемет, тамаша. Көрдіңіздер ма? Қаладан арнайы келіп, осы ауылға келіп жұмыс атқарып жатыр. Сіздің өнімдеріңізге сұраныс қандай? Біздің өнімдерге сұраныс әрдайым бар. Және де бұл құрылыс саласында болғаннан кейін біреулер үй салады, біреулер үлкен зәулім ғимараттар салады. Біреулер тұрғын үйлер салады, 5 этажды, 10 этажды, соған пайдаланатын іргетасы. Осы бетондар, материалдарыңыз, осы дайындал жатқан бетондарыңыз қай жақтан, қай облыстан келіп алып жатыр? Өзіміздің орталықтан алып жатыр ма? Өзіміздің орталық қой енді, сол Қарағанды облысы бойынша барлық жерлерге жібереміз. Алдырмамызда рахмет, кәсібіңіз өркендей берсін, өсе берсін, мемлекеттік деңгейге жететіндей кәсіп болсын. Және де сіздің осы шығарып жатқан бетондарыңыз экспортқа жүретіндей болсын. Сәттілік сізге. Үштөбе ауылы болғанымен қаладағындай жағдай жасалған екен. Оның бірі міне сән салоны Фируза. Фируза Даниярова 2019 жылы еңбек мемлекеттік бағдарламасы арқылы 6% жеңілдікпен 3 миллион теңге көлемінде несие рәсімдеп, оған сұлулық салонына қажет құрал-жабдықтар сатып алған. Сәлеметсіз бе, Фируза ханым. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Сіздің сән салоныңызға келіп қалдық. Қош келдіңіз. Өзіңіз жайлы осы кәсібіңіз туралы айтып өтсеңіз бізге. Біз 17-ші жылы Үштөбе әкімшілігінің қолдауыменен осы жерді алғанбыз. Бұл жер бос болған. Содан 17-ші жылдан бастап осы құрылысты бастап, 19-ші жылы бітіріп, осы сән салонымызды аштық. Бірінші ашылған бізде сән салоны болған. Үштөбе бойынша деп айтсам да болады. Содан кәсіпкерлерді қолдау бағдарламасымен 6%-тік 6%-бенен жеңілдетілген несие алдық. Сөйтіп осы сән салонымызды әрледік. Әрлеу үшін алынды ғой, ол мынау кресло, диван, анау мынау дегендерді алдық. Сонымен жұмысымызды бастадық. Бұл несие, 6%-тік несие, жаңадан бастап атырған кәсіпкерлерді қолдауға оның үлесі өте үлкен деп айтуыма болады. Өйткені басқа банктерге барып несие сұрағанымызда ол жерлердің проценті өте үлкен болған. Содан ізденіп-ізденіп осы бағдарламаны тауып қаржы алдым. Ол несиені уже мен төліп тастадым, деп айтсам болады. Мемлекет тарапынан сізге берілген жеңілдік деп санайсыз ғой негізі, иә? Иә, соны айтып тұрмын, иә. Керемет.
жұмысымызды бастаған кезде мен жалғыз өзім бастағам. Келе-келе көмекшілер керек болды. Көмекшілердің бәрін өзім оқытам. Сөйтіп өзіме жұмыс қалып қалам. Секретте отырған көп балалы анамын. Үш жыл көлемінде Ферза ханым маған жұмыс беріп, өзі оқытып, өзі жұмысқа шақырып, жұмыспен қамтып отыр. Соның үшін Ферза ханым өте ризамыз. Біз үшін өте жақсы мүмкіндік ауылдың ішінде отырып, осындай табыс тауып, отбасымызға көмектесіп отырғанымызға. Бұрын осы шаштарда жоқты, мынау қалаға барасың, онда запис бар ма, жоқ па? Соған жоқ дегенде енді жарты күн бір күнін кейде кетіп қалады. Қазір осы шаштараз өте қолайлы. Жалпы сізден сұрайын дегенім, сіздерде осы зейнеткерлерге берілетін скидкаларыңыз бар ма? Иә, бізде зейнеткерлерге, көп балалы аналарға, біздің Үштөбеде көп балалы семьялар өте көп. Соларға жеңілдіктер қарастырылған бізде. Енді бізге үкімет тарапы көмек берген үшін енді менен де қайта керек қой бірдеме деген сияқты, өзіміз сондай шаралар ұйымдастырамыз. Арасында көп балалы жаңағы отбасына тегін шаш алулар бар бізде. Сосын мүгедектерге жеңілдіктер, пенсионерлерге жеңілдіктер қарастырылған ол жағынан. Керемет, тамаша. Ісіңізге сәттілік, өркендей беріңіз, өсе беріңіз, дамай беріңіз. Рахмет, айтқаныңызға сіз рахмет, сау болыңыздар, сіздерге де рахмет. Үштөбе құс фабрикасына келдік, ішіне кіріп, жұмыстармен танысып шығайық. Құс фабрикасы 2012 жылы бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша жол, электр желісі сияқты инфрақұрылыммен қамтамасыз етілген. Ал достар, киініп дайындалып келіп тұрмыз құс фабрикасына. Сәлеметсіз бе, Валерия ханым? Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Өзіңіздің фабриканың жайлы, жұмысыңыз жайлы түсіндіріп айтып берсеңіз бізге, таныстырып өтсеңіз жұмысыңызбен. Наша птицефабрика называется ТО «Үштөбе Құс». Образована она в 2009 году с плановой мощностью 150 миллионов штук яиц в год. На этот уровень мы вышли уже в 2014 году. Данная птицефабрика производит только пищевое яйцо. У нас работает 248 сотрудников, средняя заработная плата 278 тысяч тенге до вычетов налогов. Алуа ханым, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Өзіңіздің жұмысын жайлы айтып өтсеңіз бізге, таныстырып өтсеңіз процеспен. Мына жерде машинканың жұмыс барысын қарастырып жатырмын. Анау жақта бастапқы жақтан грузчик коробкадан алып салып тұрады, содан мына жерге выкладкаға келеді. Қыздар міні насечка, грязь, сондай жұмыртқаларын алып тұрады, жарылған жұмыртқаларын. Ол мына жақтан барады да, мына жақтарға лентаға категориямен бөлінеді. Особый S1, S2, S3 категорияларына. Сосын ол категорияларды коробкаға салады, коробка этикеткаларымен, соны қыздар жабыстырады сосын. Өзіңіз бұл салада жұмыс істеп жүргеніңізге қанша болды? Декретный мен вообще санасам 10 жыл болды дейін. 10 жыл болды. Өзіңізге жұмысыңыз ұнай ма? Иә, ұнайды. Айлығыңыз? 250-300. Керемет. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Сіздің бұл фабрикадағы атқарып жатқан міндетіңіз қандай? Мен былай пленкадан жұмыртқаны өткіземін, коробкаға саламыз. Сосын бұл коробкалар СГП-ға барады да, сол жақтан магазиндарға алып кетеді. Жақсы. Өзіңіз Үштөбеденсіз бе? Үштөбеденмін. Иә, бұл салада жұмыс атқарып жатқаныңызға қанша болды? 2 жылдай болып қалды. Осы фабрика болғанына жақсы болды. Табысымызды осы жерден тауып отырмыз. Өзімізге қолайлы, автобусымыз да рабочий. Енді отбасымызды асырап отырмыз осы жерден. Ендешесіңізге сәттілік, аман болыңыз, сау болыңыз. Сау болыңыздар. Сіздерге мемлекет тарапынан қандай көмек беріліп жатыр? В 2012 году по программе «Дорожная карта бизнеса 2020» нам была проведена асфальтированная дорога протяженностью 2,5 километра, построена электролиния мощностью 10 киловатт. Также с 2012 года мы получали субсидии на товарное яйцо. Сізге үлкен рахмет, істеріңіз алға баса берсін. Сізге рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз.
Үштөбе ауылының Караганды Асиотар жауапкершілігі шектеулі серіктестік мекемесіне келе жатырмыз. Қазір ішіне кіріп, кәсібімен танысатын боламыз. Бекіре өсіру фермасы 2013 жылы мемлекетті қолдаудың нәтижесінде ашылған. Қазіргі таңда балық өсіру бағыты бойынша мемлекет тарапынан субсидияланады. Сергей, өзіңіз кім болып жұмыс істейсіз осында? Я работаю главным рыбоводом на предприятии Караганды Асиотар. Изначально мы занимались товарным выращиванием. На данный момент мы выращиваем маточное стадо. То есть у нас полный цикл от икры до икры. Өнімдеріңізді бір жаққа жібересіздер ме, экспорттап? Наша продукция продается в Казахстане, также в страны СНГ идет реализация. Қанша адамды жұмыспен қамтамасыз етесіздер? В нашей компании работают 12 человек, так как у нас установка замкнутая, то есть полностью всем управляет на 99% автоматика. Мемлекет тарапынан сіздерге қандай көмек берілді, және де қандай несие берілді? Для открытия нашей фермы было использовано льготное кредитование от Казагрофинанс. Более 100 миллионов. А в 2019 году мы получили субсидии. Жалпы сіздер субсидиді жыл сайын алып тұрасыздар ма, және де қайда жұмсайсыздар оны? Ежегодно мы получаем субсидии на корма. Вот, в 2023 году мы получили субсидии в размере около 6 миллионов тенге. Также мы планируем получить субсидии на маточное поголовье. Данная рыба семейства осетровая, вид стерлить. Возраст рыбы 2,5-3 года. В ближайшее время мы будем проводить УЗИ-диагностику. То есть средний вес ее сейчас 500-600 грамм. Этот вес подходит для определения стадии зрелости. То есть мы проводим УЗИ-диагностику и определяем, самец или самка. В дальнейшем распределяем. Самцы уходят на реализацию, как товарное мясо, а маточник остается для дальнейшего получения пищевой черной икры. Мәнеке достар, осындай балықтарды өсіріп жатыр, өндіріп жатыр. Кәсіптеріңіз өсе берсін, өркендей беріңіздер, дамы беріңіздер, сәттілік сіздерге. Спасибо. Кәсіп бастау үшін грант алғандар туралы мәлімет бар ма сізде? Иә. 2023-2024 жылы ауыл аманаты бағдарламасы бойынша Үштөбе ауылдық округінде 4 ауыл тұрғыны 2,5% несие алды. Және де 2023 жылы бизнесті бастау және ары қарай қолдау үшін ауылымыздан 3 тұрғын қайтарымсыз грант алды. Ол тұшпара цехын ашу үшін, оған құрал-жабдық сатып алу үшін, жылқы малын алу үшін және жылыжай орнату үшін алынған. Ал биыл ауылымыздың тұрғыны жаңағы қайтарымсыз грантты ірімшік өнімдерін істеу үшін алды. Ал істеріңізге сәттілік тілеймін онда. Елдің игілігі үшін қызметтеріңізді атқарып жүре беріңіздер. Рахмет. Бүгін күні бойы Үштөбе ауылын араладық, бизнестермен таныстық, халқымен таныстық, мемлекеттің көмегімен ашылған кәсіптермен таныстық. Бұл ел іші жобасы сіздің ауылда кездескенше.